Ассалому алейкум, азиз оқушылар. Бүгін сіздер менен 8-ші класс алгебра пәнінен квадрат теңдемелер жәрдемінде мәселелер шешу темасын өтеміз. Азиз оқушылар, алгебра сабақлығыңыздың 163-ші бетін ашыңлар. Бұнда квадрат теңдемелер жәрдемінде мәселелер шешу темасында біздерге квадрат теңдемелерден болған АХ квадрат плюс БХ плюс С тең 0 болса, Х1 һәм 2-ні табуымыз үшін минус В қосу алу корен астында В квадрат минус 4АС бөлінген 2А. Келтірілген квадрат теңдеме формуласынан пайдаланатын болсақ, Х квадрат қосылған ПХ қосу Q тең 0 болса, Х1 һәм 2-ші тең минус П бөлінген 2 қосу алу корен астында П бөлінген 2-нің 2 еселенгені алынған Q. Мәселе шешу 2 басқыштан ібарат болып, бірінші мәселе шарты бойынша теңдемені түземіз. Һәм түзілген теңдемені шешеміз. Бірінші мәселе, шахтаға тас тасланды, һәм оның шахта түбіне ұрылғандағы сесті 9 секундтан кейін естілді. Сестің тезлігін 320 метр секунд, ауырлық күшінің тезденуін 10 метр секунд квадрат деп есаплап, шахтаның тереңлігін анықлан. Мәселенің шарты бойынша тезлену 10 метр секунд квадратқа тең. Сонлықтан шахтаның тереңлігі еркін түсу нызамында формуласына салғанымызда G 10 метр секунд квадратты 2-ге бөлгенімізде 5 Т квадрат метрге тең болады. Екінші жақтан шахтаның тереңлігін сес тезлігі 320 метр секунд тастың шахта түбіне барып тигендегі сесті естілгенге шекемгі өткен уақытқа, яғни 9 алынған Т секундқа көбейту табуға болады. Демек, шахтаның тереңлігі 320 көбейтілген 9 алынған Т аңлатпаны теңлестіріп, метрге тең шахтаның тереңлігін анықлау үшін табылған 2 аңлатпаны теңлестіріп, 5 Т квадрат тең 320 көбейтілген 9 алынған Т теңлемесін түземіз. Бұл теңлемені төмендегіше шешеміз. 5 Т квадрат алынған тең 320 көбейтілген 9 алынған Т. Бұнда біздер бұл жерде теңлеменің екі тарапында 5-ке бөлінуі керек болғанлығы үшін 320-ны 5-ке бөліп, мына теңлемеге келтіреміз. Т квадрат алынған 64 көбейтілген 9 минус Т тең 0. Т квадрат қосылған 64 Т минус 64 көбейтілген 9 тең 0 келтірілген квадрат теңлемеге келтіреміз. Пайда болған квадрат теңлеменің корелерін табамыз. Т бірінші һәм екінші тең болады минус 32 қосу алу корен астында 32-нің квадраты қосылған 64 көбейтілген 9 тең минус 32 қосу алу корен астында 1024 қосылған 576 тең минус 32 қосу алу корен астында 1600. Бұннан тең минус 32 қосу алу 1600-ден кореннен шығарған уақытымызда біздерде 40 шығады. Енді Т бірінші тең минус 32 қосылған 40 бұл 8-ге тең болады. Т екі тең
минус 32 алынған 40 тең минус 72. Біздерде мәселенің шартын қанатландыру үшін бұл жерде мәселенің шешімі етіп оң санды қабыл етеміз. Оң санды қабыл етілгенде біздерге Т бірінші шешім қабылланады. Мәселемізде шақтаның тереңлігін табу үшін 5 көбейтілген Т квадрат тең 5 көбейтілген 8-ің квадраты тең 5 көбейтілген 64 тең 320 метрге тең болады екен. Мәселеміздің жауабы шақтамыздың тереңлігі 320 метрге тең. Енді сабақлығымыздағы 402 мәселені қарайық. Көбеймесі 156-ға, 2-ші 210-ға, 3-ші 342-ге, 4-ші 600-ға тең болған 2 ізбе із келген натурал санды табын. Біздер мәселені 156-ші есапты қарайтығын болсақ, бұнда бірінші санымыз 2 ізбе із келген натурал санды табуымыз үшін біздер бірінші санды x қылып белгілеп аламыз. Екінші x қосылған 1. Бұннан 2-оның көбеймесі 156-ға тең. Бұннан өзінен белгілі келтірілген квадрат теңлемеге келіп тұрыпты. X квадрат қосылған x алынған 156 тең 0. X келтірілген квадрат теңлемеге келтіргенімізден кейін мына формуладан пайдалануымызға болады. X квадрат қосылған PX қосылған Q тең 0. Бұнда корелерін табуымыз үшін x бірінші, һәм екінші тең, минус p қосу алу, корен астында p квадрат минус 4q бөлінген 2. Бұнда біздерде p тең 1-ге тең, 1-ге тең, q тең минус 156-ға. Енді мәселе келтірілген квадрат теңлемеге келгеннен кейін бұның корелерін табуымыз үшін минус 1 қосу алу корен астында 1-дің квадраты алынған 4 көбейтілген минус 156 бөлінген 2 тең минус 1 қосу алу корен астында 625 бөлінген 2 тең минус 1 қосу алу коренімізден 25 бөлінген 2 тең минус 1 қосу алу 25 бөлінген 2. Енді x бірінші кореніміздің шешімі x бірінші тең минус 1 қосылған 25 бөлінген 2 тең 24 бөлінген 2. Бұл 12-ге тең болады. X екінші минус 1 минус 25 бөлінген 2 тең минус 26 бөлінген 2 тең минус 13. Жоғарда айтып өткенімізде мәселенің шартын оң саулар менен анықлауымыз керек болғанлығы үшін біздер бұл жерде де оң сан болған шешімді аламыз. Яғни x бірінші тең болған 12-ні аламыз. Бірінші мәселемізде берілгенде 2 ізбе із келген натурал санды табуымыз үшін біздер бірінші санды x қылып белгілеп алған болсақ, x тең 12, екінші санымыз x қосылған 1 болғаны үшін 12 қосылған 1 тең 13. Демек, біздердің есабымыздың жауабы 2 ізбе із келген натурал сан 12 һәм 13. Кейінгі мәселеміз сабақлығымыздағы 403-ші мәселе. Көбеймесі 255, 399-ға тең болған 2 ізбе із келген тақ санды табын. Бұнда біздер тақ санлар формуласына пайдаланған халда бірінші санды 2n қосылған 1, екінші санды 2n қосылған 3 деп алсақ, екеуінің көбеймесі яғни 2n қосылған 1,
2n қосылған 3 тең 255. Бұннан келіп шыққан 4n квадрат қосылған 8n алынған 252 тең 0. Бұнда 4-ке теңлемемізді 4-ке бөліп, біздерде нәтиже n квадрат қосылған 2n минус 63 тең 0. Келтірілген квадрат теңлемелер формуласына салған уақытымызда бұл жерде p тең 2-ге, q тең минус 63-ке. N бірінші, һәм екінші тең, минус 2, қосу алу, корен астында 2-нің квадраты алынған 4 көбейтілген минус 63 бөлінген 2. Тең, минус 2, қосу алу, корен астында 4 қосылған 252 бөлінген 2. Тең, минус 2, қосу алу, корен астында 256 бөлінген 2. Тең, минус 2, қосу алу, 16 бөлінген 2. Енді, n1 тең, минус 2, қосылған 16 бөлінген 2, тең, 14 бөлінген 2, тең 7-ге. N2 тең, минус 2, минус 16 бөлінген 2, тең, минус 18 бөлінген 2, тең, минус 9. Мәселеміз шартын қанатландырушы шешім, біздер 7-ні аламыз. Бұл жерде 7-ні мәселенің шарты болған бірінші санымыз 2n қосылған 1 тең 2 көбейтілген 7 қосылған 1 тең 15. Екінші санымыз 2n қосылған 3 тең 2 көбейтілген 7 қосылған 3 тең 17. Екі ізбелес келген тақ салларымыз біздерде 15 һәм 17. Кітабымыздағы 404-ші мәселе. Туры 4 мишліктің периметрі 1 метр, беті болса 4 дециметр квадрат. Оның тариплерінің ұзынлығын табын. Мәселе шарты, периметр 1 метрге тең болса, бұны дециметрде анықлағанымызда 10 дециметр деп қабылдаймыз. Майданы тең 4 дециметр квадрат. А һәм Б тариплерінің ұзынлықларын табу керек. Суретте көрсетілген тариплері А һәм Б шешімі мәселе шартіне байланысты. Туры 4 мишліктің периметрін табу формуласы һәм майданын табу формуласынан пайдаланып, П тең 2 көбейтілген А қосылған Б. Майданын табу формуласы S тең А көбейтілген Б. Осы екі формуладан пайдаланып, біздер теңлемемізді теңлемелер системасына келтіреміз. 2 көбейтілген А қосылған Б тең 10. А көбейтілген Б тең 4. 2 көбейтілген А қосылған Б тең 10 теңлемеміздің екі тарипінде 2-ге бөлгенімізде А қосылған Б тең 5 бірінші теңлеме деп аламыз. А көбейтілген Б тең 4 екінші теңлеме деп аламыз. Бірінші теңлемеден А-ны тауып, екінші теңлемеге апарып қоямыз. Бұнда 5 алынған Б көбейтілген Б тең 4. 5В алынған В квадрат минус 4 тең 0. Келтірілген квадрат теңлемеге келтіруіміз үшін біздер теңлемені минус 1-ге көбейтеміз. В квадрат минус 5В қосылған 4 тең 0. В 1 һәм 2 тең 5 қосу алу корен астында 25 алынған 16 бөлінген 2 тең 5
қосу алу корен астында 9 бөлінген 2 тең 5 қосу алу 3 бөлінген 2. Бұнда В1 тең 5 қосылған 3 бөлінген 2 тең 4. В2 тең 5 алынған 3 бөлінген 2 тең 1. Бұнда мәселемізде бағанағы бірінші теңдемеге орнына апарып қоятығым болсақ, А1 тең 5 алынған В1 тең 5 алынған 4 тең 1 болады. А2 тең 5 алу, В2 тең 5 минус 1 тең 4. Мәселемістің жуабы, тариплерінің туры 4 мешіліктің тариплерінің ұзынлығы 1 дециметр, һәм 4 дециметрге тең. Әзіз оқушылар, күнің мені сіздерменен біргелікте квадрат теңдемелер жәрдемінде мәселелер шешу темасын өттік. Осы темадағы үйге тапсырма сабақлығымыздағы 166 беттегі 405 һәм 406 есаплар. Осының менен бүгінгі сабағымызды жұмақлаймыз. Келесі сабағымызды көріскенше хош сау болыңлар.